Жоба Кылыста орналасқан тарихи ғимараттар мен сәулет ескерткіштерін қалпына келтіруді ұсынған жергілікті өлкетанушылардың бастамасымен жүзеге асырылды. Облыс әкімі Нұрлан Оранхаев ұсынысты қолдап, іске асыруды жеке бақылауға алды. Нәтижесінде Кылыс өзгеріп, тарихи ғимараттар жаңа мәнге ие болды. Өткен ғасырдан қалған ғимарат архитектуралық ерекшеліктері заманауи технологиялар мен материалдарды қолдана отырып қалпына келтірілді. Бұл олардың тарихи құндылығын сақтауға мүмкіндік берді. Бұл кеңестікте жаңағы айтатын төрт үйімізді жаңарттық, абаттандырдық. Сонымен қатар жаңа жолдың бұршатқылары дейміз, соларды дұрыстадық, талдарын отырғыздық. Сонымен қатар қаламыздың скульптері бар. Сонымен облыс әкімінің келісіп отырып, қала әкімі келісіп отырып, төрт мүсін қойылды. Бұл мүсіндердің өздерінің қойылу бір себептері бар. Бұл қаланың жаңағы қорынылып жатқан үйлердің кеңістігін белгілі бір тарихты береді. Бұл аумақтың тарихи қиылыс деп аталуы кездейсоқ емес. Мына ғимараттар әртүрлі дәуірлер мен қаланың бай тарихын қамтиды. Мысалы, халыққа қызмет көрсету орталығына қарама қарсы орналасқан ғимараттардың бірі 20-шы ғасырдың басында салынған. Ол қала құрылысы қарқын алған кезеңді еске салатын тарихи нысан. Қиылыстың екінші жағында өткен ғасырдың 80-ші жылдарындағы ғимарат орналасқан. Бұл елде тұрғын үй мәселесі шешілген кеңестік дәуірдің естелігі. Наконец, наши улицы. Бізде көшелер мен үйлердің тарихы туралы айтыла бастады. Мен қуаныштымын. Бізде із қалдырған адамдардың керемет есімдерімен аталған көптеген көшелер бар. Бірақ ол туралы ешкім білмейді. Енді QR-кодтарды жаза бастадық. Сол сияқты Питер немесе Мәскеу немесе Алматыдағыдай. Серуендеу барысында осы керемет қаламыздың тарихымен таныса аламыз. Тарихи нысандарды қалпына келтіруден басқа жоба инфрақұрылымды жақсартты. Жаяу жүргіншілерге арналған аумақтарды жарықтандыруды, автотұрақтарды қамтыды. Көлік қозғалысын жақсартты, тұрғындардың қауіпсіздігі мен өмір сүру жайлылығын арттырды. Семей қаласының құрметті азаматы Зинол Тоқаев тарихи қиылысты құру мәдени мұраны сақтау үшін маңызды қадам екенін, ал Таза Қазақстан бағдарламасы осындай бастамаларды қолдауда және қоғамдық кеңістікті сақтауда шешуші рөл атқаратынын атап өтті. Бүгін қаламызда бір ерекше күн деп айтсам болады. Өйткені бұрын соңды болмаған мына көрші қиылысында бұрын қалай болды, бүгінгі күні қандай, келешекте қалай боламыз деген үміт болар деп өзім солай деп ойладым. Қазір енді бүкіл Қазақстан болып жаңа Таза Қазақстан жасаймыз деп мекемелерді тартып жатыр. Сол жаңа Қазақстанды расында да біз бәріміз бірігіп едік, қазір көптеген жерде тамаша. Семей қаласының тұрғындары жаңа кеңістікке 10 баға берді. Красиво, сразу просто. Әдемі әрекен. Біз қалада осындай өзгерістер болғанына өте қуаныштымыз. Осы жерде жиі жүреміз. Балаларға ұнайды. Бәрі тамаша. Бұндай дүние өтіп жатқан өте тамаша ғой. Мынау енді қаламыздың көркейіп жатқаны көрініп тұр. Көп дүние істетіп жатыр қалада. Енді бұл тарихи міне көшенің қайтадан қалпына келуі, оның бәрі әрине халыққа ұнайды. Семейде тарихи қиылыстың ашылуы қаланың өткеніне деген құрмет қана емес, оның дамуындағы алға жасалған қадам. Бұл жаңа қоғамдық кеңістік қала тұрғындарының жайлы демалысы үшін қолайлы ахуалды туғыза отырып тарих пен қазіргі заманды біріктіреді. Аружан Тобек, Василий Айдар, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.